Ешбір тыйым бөгет бола алмай тұрған той томалақты тоқтату керек. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев кезекті апталық аппарат отырысында осылай деді. Өңірдегі эпидемиологиялық ахуал баяндалған отырыста соңғы көрсеткіштер ортаға салынды. Одан белгілі болғандай, облыс аумағында отбасылық мерекелік іс-шаралардың тоқтамай тұрғаны. Бүгінгі күнге дейін 535 тыйым салынған шара өтсе, оның 226-сы қоғамдық тамақтану орындарында, қалғаны тұрғындардың өз ауласында өткізілген. Осыған орай барлық аудан қала әкімдері аймақ басшысының қатаң сынына ұшырады. Елдегі эпидемиологиялық ахуалды біле тұра санитарлық талаптардың сақталуын бақылау мақсатында тынымсыз жүргізіліп келе жатқан тексерулерді елемекендерге жаза жауапты басшыларға шара қолданылмақ. Соңғы 5 айда облыс бойынша жасақталған 119 мобильді топ құрамы және аумақтық полиция басқармалары қызметкерлері тарапынан 36765 нысан тексеріліп, 5194 карантин режимі талаптарының бұзушылықтары анықталған. Танысы бар, тамыры бар, той бар, томалақ бар, бәрі жатқан қатынасы отқан адамдар. Амынандай жерде тойға келсе не болады қазір? Бәрі шақырады ғой олар, тыныш отырмайды ғой. Сояқта шақырады туыстарын, туғандарын. Немедленно принимайте меры.